Күн жылы сала саябақтарда аттракциондар іске қосылады. Бұл әсіресе балалар үшін ең көңілді кезеңдердің бірі. Алайда ондағы қауіпсіздікті екінші орынға ығыстырып, кей жағдайда ата-аналар салғырттық танытып жататында бар. Неше түрлі жағдайлар болып жатыр, естіп жатырмыз, сондықтан сенбейміз. Бүгін енді ауа-райы жақсы болғандықтан әкеттім баланы. Негізі сенім жоқ әрине. Бұнда аптасына 3-4 рет мінеміз, сондықтан бізге мүлдем қорқынышты. Мен бір жерде отырғаннан кейін маған қорқынышты болды. Иә, біз күнде келеміз. Өте сенімді, өйткені оның схема безопасности. Ол өте сенімді десе болады. Біз бәріне міне бермейміз, баратымызына карусель. Соған мінеміз, сосын балдарын өз таңдайтын батыл, солар ғана. Қалғандарына бұлар қатты қорқамыз кішкене де содан. Мінді бір рет өлді. Қалай екен? Аша күшті. Қорықпайсыңдар ма? Жоқ. Қорқыныштысы жоқ қашы. Мұндағы бақылаушылардың негізгі қызметі тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету болса да, басты жауапкершілік ата-анада. Осыны әркім есінен шығармаса, дейді мамандар. Сіз бірінші кезекте мына балалармен жұмыс істейтін болғаннан кейін оны міндетті түрде қадағаламасаң болмайды. Себебі бала деген өзі секіріп те кетуі мүмкін, шығып та кетуі мүмкін. Оны ережесіне лайық, мысалы 5 жасқа шейін толмаған балаларды мысалы ата анасымен кіргізсеңіз деп міндетті түрде бір ересек адаммен кіргіземіз. Әр жаңағыдай аттракциондарда не бар, аптекалық бірінші медициналық фобиялары бар жаңағыдайлар. Балалар ойнатып соққаса да әйтеуір бірінші көмек беруге. 2018 жылы ойнап жүрген балалармен бірге көтеріліп кеткен батут естеріңізде шығар. Қазір осындай үрмелі ойын алаңдары қауіптілігі жағынан бірінші орынға көтеріліпті. Бұл батуттар, үрмелі батуттарға негізінен тоқ арқылы насостармен үріледі. Олардың қауіпсіздігін жан жағынан 26-28 жерге қадалған істерлер арқылы біздер қауіпсіздік бекітілген. Және 2-3 оператордан жұмыс істейді. Әр баланың қауіпсіздігіне жауап береміз. 3 жастан 10 жасқа дейін рұқсат етілген осы үрмелі батуттарда ойнауға. Әр аттракционның өз ережесі мен талаптары бар. Соны ескеру керек. Әйтпесе, жақында Шымкентте болған үрмелеу алаңындағы оқиға секілді жазатайым жайттар көбеймесе азаймайтыны анық. Сондықтан қазір әр аттракционның маңайында кемінде 2 бақылаушы жүреді. Бұл ең экстремалды аттракциондардың бірі. Мұнда тек 12 жастан асқан жасөспірімдер және ересектер ғана отырғызылады. Бойы міндетті түрде 150 сантиметрден асу керек. Және ең басты ереже отырғызғаннан кейін жақсылап адамдарды бекіту. Мына жылдамдық менен биіктікке қарайтын болсақ өте қорқынышты. Бірақ мамандардың айтуынша бұл ең қауіпсіз аттракциондардың бірі саналады екен. Аттракциондар құрылымына қарай үшке бөлінеді. Кішкентай балалар әткеншектері, ата-анасының қадағалауымен мінуге рұқсат етілген отбасылық аттракциондар және ересектерге арналған алаң. Бұлардың бәрі маусым басталғанда индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің жіті бақылауымен арнайы тексерістен өтеді екен. Аттракциондар 30 сәуір күні министрлік тарапынан жылына бір рет жүргізілетін жоспарлы тексерістен өтті. Әрқайсысының жұмысы 30 минут. Адам отыратын орындарға құм толтырылған қаптарды қою арқылы жіті тексерілді. Маусым бойы жұмыс істеуге дайын, әрі қауіпсіз деген рұқсат қағаз алынды. Сонымен қатар аттракционға бір ғана техникалық тексеріс аз. Сол себепті маусым аяқталғанша әрқайсысын қадағалап отыру біздің ең басты міндетіміз, дейді мамандар. Жоспарлы тексерістен бөлек аттракциондарды күнде таңертең және кешке техникалық бақылаудан өткіземіз. Егер жауын жауған жағдайда құрылғылар толығымен кеппейінше іске қоспаймыз. Тексеру жұмыстарының тұрақты әрі жіті жүргізіліп тұрғаны әрине құба-құп. Дегенмен баланың аты бала. Жазатайым жайт бола қалса, көбіне осында жүрген мамандарға кінә тағып, айыптап жатамыз. Алайда негізгі жауапкершілікті ұмытпағанымыз жөн шығар. Ол сіз бен біздің мойнымызда, қымбатты көрермен.